Атырауда ұлттық домбыра күніне орай қазақтың біртуар дәулескер күйшілері Құрманғазы Сағырбайұлы, Дина Нұрпейісова және Қаршыға Ахмедияров ескерткіштеріне гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Шараға қатысып келген әріптесім Нұрсұлтан Жексенбай рет-ретімен айтып берсін. Гүл шоқтарын қою рәсімі күй атасы Құрманғазы ескерткішінен басталды. Салтанатты рәсімге Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов, Атырау облысының әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменова, облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері мен ел ағалары қатысты. Құрманғазы Сағырбайұлы күйлерінде азаттықты аңсап, бостандықты жырлап өткен дара тұлға. Қазақ ұлтының бай мұрасын адай, балбырауын, сарырқа және тағы басқа мазмұнды әсерлі, терең мағыналы философиялық күйлермен толықтырған тұлғаның есімін білмейтін жан жоқтың қасы. Ұлтының бар жақсы қасиетін бойына сіңіріп өскен күй атасы халқының тәуелсіздікке жетуін армандап өткен нар тұлға. Гүл шоқтарын қою рәсімі Құрманғазыдан басталғаны да сол себепті. Облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов жұртшылықты ұлттық домбыра күнімен құттықтап, ыстық лебізін білдірді. Ел ағаларымен бірге Құрманғазы баба ескерткішіне келіп, тағзым етуіміздің өзіндік себебі бар. Өйткені Атырау ежелден күй елі. Ғасырдан ғасырға жеткен батыстың күйшілік өнері тарихының тамыры тереңде. Киелі топырақтан Құрманғазы, Дәулеткерей, Дина, Еспай мен Баламайсан, Қаршыға мен Рысбай, Әзізолла ағаларымыз бен қазақтың күйін мақтанышы Айгүл шыққан. Сондықтан Атыраудың күйшілік өнері, ұлттық мәдениетін күретамырлығын бірі іспетті. Қымбатты жерлестер, ұлттық мереке домбыра күнімен құттықтаймын. Ұлттық құндылықтарын асқақтатқан еліміз аман болсын, мерекелеріңізбен. Осылайша оркестрдің сүйемелдеуімен ескерткішке гүл шоқтарын қою рәсімі басталып, Құрманғазы Сағырбайұлына құрмет көрсетілді. Құрманғазы Сағырбайұлынан кейін Дина анамыздың ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі басталды. Күй өнеріне сүбелі үлес қосқан Дина анамыздың тарихта алар орны ерекше. Себебі Құрманғазыдан кейінгі қара домбыраны қолға алған Дина анамыздың күйлерін білмейтін қазақ кемде кем. Шара барысында оркестр Дина анамыздың күйлерін орындап, ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Көне домбыра күмбірлегенде елең етпейтініміз осы жерде бірде бір жан жоқ. Домбыра үні қанымызда бар, санамызда сақталған, ұлттық кодымызға таңбаланған. Ғасырлар бойы қазағымыздың серігі болып, қиындықта сүйеу, қуанышта көңілінің қанаты болған домбыраға арнайы күн белгілеп мадақталуы әрине үлкен қуаныш. Игіс Қаршы Ахмедияровтың ескерткішінде жалғасын тапты. Қалалық әкімдіктің бастауымен өткізілген салтанатты шараға қала тұрғындары, Қаршыға Ахмедияровтың туыстары қатысты. Қала әкімінің орынбасары Самат Жұмабайұлы тұрғындарды мерекемен құттықтап, ыстық ықыласын білдірді. Өздеріңізге белгілі, қазақ халқының рухы мен жанын, шежіресін, қанына біткен қасиетін дәріптейтін көне аспабымыз осы ұлттық домбыра. Домбыраны дәріптеу әр халқымыздың парызы. Бүгінгі күнде өткен тарихқа көз жүгіртетін болсақ, өнер әлемінде күй күмбірін көкке көтерген өнерлі азаматтарымыз қаншама. Құрманғазы мен Динадан бастау алатын, бүгінгі күні күй атасына айналып отырған Қаршыға Ахмедияров ағамыздың рухына тағзым етуде осы өнер сүйгіш халқымыздың тағзымы. Баршаңызды осы тағы да ұлттық домбыра күнімен құттықтай отырып, тәуелсіздігіміз баянды, көк туымыз тұғырлы болып, күйіміз көгімізде күмбірлесін деген біледі. Мереке құтты болсын. Шара барысында Қаршы Ахмедияровтың күйлерін оркестр орындады. Осындай игі істі ұйымдастырушыларға Қаршы Ахмедияровтың інісі Бауыржан Үмбетияров алғысын білдірді. Қаршым ағамыздың інісі атынан, ағайындар атынан көп көп рахмет айтам. Өнерлеріңіз өрлей берсін, домбырамыз өнері жарқырай берсін. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын. Мына іс-шараны өткізіп отырған әкімшіліктің азаматтарына, осыны өткізіп отырған мына домбырашы ағаларымызға, қарындастарымызға, ағайын тумаға бәріне рахмет айтам. Осылайша ұлттық домбыра күніне орай дәулескер күйшілердің рухына тағзым жасалып, ұрпағына құрмет көрсетілді. Нұрсұлтан Жексенбай, Тілекқабыл Ғұмаров, Атырау телеарнасы.